Түркияның шығысындағы Ван провинциясында жарылыс болып, 6 сарбаз қаза тапты. Олардың үшеуі оқиға орнында көз жұмса, қалғандары ауруханада қайтыс болған. Тағы 2 жауынгер зардап шекті. Әскерилердің бронды техникасы өтіп бара жатқан жолда алдын ала қойылған бомба іске қосылған. Бас штаб өкілдерінің хабарлауынша, аймаққа әскери тікұшақтар мен барлаушы ұшақ жіберілді. Лаңкестердің көзін жою бойынша құрлық және әуе күштерінің операциясы жалғасып жатыр.